Мамандар Алатау мен Памир тауларының шыңдарында мұздықтардың қалыңдағанын айтады. Демек көктемде жоғары жақтан келетін су көбейеді. Оған қазірден дайындалу керек. Кезінде Сырдарияның суын ирригациялық энергетикалық жүйеде пайдаланған. Қыста Тоқтатұғыл су қоймасында жинап, жазда егістік алқаптарға жіберетін. Кейін бұл жүйе бұзылды. Энергия тапшылығын сезінген Қырғызстан қыста суды жібере бастады. Ол Сырдария бойындағы Шардара су қоймасын ернеуіне дейін толтырып, бұзып кете жаздайтын. Артығы Сырдариямен жібергенде оңтүстік Қазақстан мен Қызылорда облысындағы 400 мыңнан аса тұрғыны бар елді мекендерді басып қалатын. Осында жағдайларда болдырмау үшін Көксарай су реттегіші салынған. Қазір Шардара су қоймасында 3 миллиард текше метр су жиналған. Бүгінде төмен қарай секундына 700 текше метрден сәл асатын су жіберіп жатыр. Сыйымдылығы 3 миллиард текше метр болатын Көксарай келіп жатқан судың жартысына жуығын қабылдап алуда. Қазір мұнда біраз су қоры бар және көктемде облыстың елді мекендерінде сел болмау үшін мамандар жұмылып жұмыс істеуде. Қазіргі таңда Көксарай су реттегішінің барлық гидротехнический сооружениелері қалыпты жағдайда жұмыс істеп жатыр. Келіп отырған судың мөлшері Шардара су қоймасынан 700 куба. Соның 400-ін біз аралды толтыруға жіберіп отсақ, 300-ін өзімізге қабылдап жатырмыз шашыға.